біздің депутаттық сауалымыз қазақстан республикасының стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігінің төрағасына құрметті әсет арманұлы өтірікті сендіріп айтудың өзі өнер деген сөзді статистика бюросы тура мағынасында түсінетіндей көрінеді бізге статистиктердің ресми мәліметін оқысаң қазақстанда орташа жалақы европаны өкшелеп алған ал жұмыссыздық көрсеткіші бойынша скандинавия елдерінен еш кем түспейміз дәл қазір қазақстандықтардың ең басты проблемасы азық түлік бағасының шарықтауы қымбатшылық қарапайым халықты алқымдап тұр бірақ ұлттық статистика бюросы 10 жұмыртқа 490 жүз тоқсан теңге айранның литрі үш жүз теңге пияз жүз сексен екі теңге ал қияр мен қызанақ бағасы мың теңгенің көлемінде дейді оған қоса статистика бюросының мәліметінше екі жылдың наурыз айында азық түлік бағасы шамамен тек жиырма бір өсіпті шындығында мәселе одан әрі ушығып тұр кеше бүкіл аймақ бойынша аманат партиясының мониторингтік топтары азық түлік бағаларының өскенін анықтап отыр нәтижесінде пияздың бағасы үш жүз теңге қияр мен қызанақ мың алты теңге ал жұмыртқаның бағасы алты жүз теңге яғни статистика мәліметінде көрсетілген бағалардың бір жарым екі дейін жетпіс жүз өскені байқалады үш адамнан тұратын отбасы бір апталық тамағына ең кемі қырық елу мың теңгенің арасында ақша жұмсайды екіншіден ресми мәліметке сүйенсек қазақстандағы орташа жалақы 339 жүз теңгені құрайды халықтың жан басына шаққандағы табысы 160 алпыс теңгені құрап отыр бұл статистика мәліметтер шынын айту керек бұл цифрларға қарап, қалап, қарапайым халық сенбейді ең төменгі жалақы 70 мың теңгені құрайтын қоғамда орта жалақы одан 5 есеге көп болуы мүмкін емес ұлттық бюро жүргізетін статистика барынша шынайы халықтың әлеуетін ашық көрсетуі тиіс сонда ғана қазақстандықтардың тұрмысын жақсарту табысын арттыру мүмкін болады осы ретте біз нақты ақпарат берудің жаңа әділ ережесін қалыптастыруымыз қажет